Сәлем, сәлем, достар! Біздің арнаға қош келдіңіздер, достар! Достар, бүгін біз бір челлендж ұйымдастыратын боламыз. Ол қандай десеңіздер, біз, яғни біз біздің үй жақта бір магазин ашылыпты. Соған біз барып, мама, біз артымызда көзімізді жұмып тұрамыз. Сосын мама айтады: «Иә әлде жоқ?» – дейді да. Сосын біз соны «иә» десек, аламыз, ал «жоқ» десек, алмаймыз. Ол кезде ұнататын заттарымыз да бар, ұнатпайтын заттарымыз да бар. Достар, біздің арнаны қолдап кетіңіздер. Достар, біздің арнаға жазылып, лайк, комментарийлеріңізді аямай басыңыздар, достар. Аянұр, иә или жоқ? Жоқ. Жүзім алмаймыз. Аянұр, иә или жоқ? Иә. Пияз аламыз. Жүзім алмаймыз. Нұр, иә или жоқ? Иә. А, аламыз. Аянұр, келесі бізде иә или жоқ? Иә. Кукуруз аламыз. Мама. Иә или жоқ? Жоқ. Алмаймыз лимонад. Дила, иә или жоқ? Ойлан. Че там? Бол, бол, бол. Иә. Адила, иә или жоқ? Ау? Бол, бол, қарама. Адила, иә или жоқ? Иә. Аламыз. Адила, иә или жоқ? Жоқ. Алмаймыз кукуруз.